Жеңілдетілген автонесие бағдарламасымен ең алғашқы болып автобус алатын өңірлер белгілі болды. Кезектің басында Алматы, Астана қалалары мен Қызылорда облысы тұр. Индустрия министрі Марат Қарабаевтың сөзінше, мұндағы қоғамдық көліктер 2 айдың ішінде жаңартылады. Автобус револьвер механизмімен сатып алынбақ. Ай сайын несие төлемдерінен бюджетке шамамен 1 миллиард теңге қайтарылады. Демек, жылына 12 миллиард теңге түседі. Бұл сомаға 1200 көлік немесе 1500 автобус сатып алуға болады. Ал қазір елімізде жолаушы тасымалдап жүрген қоғамдық көліктің 45%-ның тозығы жеткен. 46% ескірген көлікті әкімдіктерін жаңалайттым ғой, жағдайына қарай. Өйткені оны кейбір жерде қараңыз, кейбір жерде әкімдік өз алады. Кейбір жерде сол жақтағы жеке компаниялар болады, тасымалдамасы, сол кісілер алады. Қай бірінің қаржылық жағдайы көтере алады. Қазір біздің ол не деген қазір бізге келіп отырған өтінім 2000 автобусқа, биылға келіп отырған. Жалпы, бірақ бізге келіп отырған қаржының есебінен, мысалы, біз 10 000-ға көлікте автобус дедік, сол 10 000-ның 50%-ы 5000 десек, 5000-ді біз 3 жылдың ішінде жаңғырта аламыз.